Сәлеметсіздер ме оқушылар және де ата-аналар, сіздер мен Заңғарағай. Бүгінгі видеомызда алгебра 8-ші сынып 2-1, 2-25 есептердің шығару жолдарын көрсететін боламын. Видео бастамас бұрын мына шарттарды орындап отырсыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер, бұл маңызды, өйткені осы кітаппен оқитын болса, мен осы кітаптың есептерін шығаруға барынша тырысатын боламын. Сосын қоңырау шалуды басып қойыңыздар. Сонымен бастайық. 2-1 есептен бастаймыз. Бұл бізде квадрат теңдеулерді шешу тақырыбы болып табылады. Әр есеп сайын түсінгендеріңіз болса, түсіндім деп немесе сұрақтарыңыз болса, комментарияға жазсаңыздар болады, мен барынша жауап беруге тырысамын. Сосын кейін мен барлық есептерді көрсетпеймін, мысалы бір есепте 6 мысал, 5 мысал, мынақта 4 мысал, мына жерде де 8 мысал болатын болса, мен тек қана бір есептің бірнешеуін, яғни 1 мен 2-сін деген сияқты көрсетем, соған қарап сіздер қалғандарын өздеріңіз орындайсыздар. 2-1 есеп. Квадрат теңдеулердің коэффициентін көрсетіндерде қараңыздар. Квадрат теңдеу деген жалпы ax квадрат плюс bx плюс c тең 0 түрінде жазылады. Коэффициент деп тұрғанымыз нақты a, b және де c-ны бос мүшелерін айтады. Мысалы a коэффициент бірінші коэффициент болып аталады, b екінші коэффициент, c жай ғана бос мүше деп аталады. Сонымен x-тің квадраты минус 2x минус 1 болатын болса, міне, x-тің квадраты минус 2x минус 1 тең болады 0. Бұл жерде әріптің алдында ешқандай сан жазылмаса, коэффициенті 1 деген сөз. Міне жерде мысалы 1 бар міне. Мына жерде минус 2 бар, таңбасымен жазыңыздар балар, жай ғана 2 емес, минус 2. Ал мына жерде минус. Сондықтан бүйтіп жазып қойыңыздар, a-ны 1-ге тең, b-ны минус 2-ге тең, ал c-ны минус 1-ге тең деп жазып қойыңыздар. Болды. Қалғандарын бәрін өздеріңіз орындай аласыздар ендіше. Тек 6-сын ғана көрсетейін. Болды сомен. 6-сы не дейді? 12x-тің квадраты. 12x-тің квадраты тең болады 0. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл жерде мынау x жоқ. X квадрат бар, бірақ x жоқ және де c жоқ. Сондықтан сіздер былай істейсіздер. Мынау a-ны, яғни x квадраттың алдында тұрған коэффициент 12, b мен c 0-ге тең. Жоқ қой өйткені. Жоқ болса 0-ге тең деп қоясыздар. 2-1 есеп осындай, түсінікті болды ма комментария жазыңыздар. Негізі әр есепті комментария жазыңыздар, сұрақтарыңыз болса жазыңыздар, мен жауап беруге тырысамын. Келесіне өтейік. 2-2. Толымсыз квадрат теңдеулерді анықтап, 0-ге тең коэффициентін көрсетіңдер дейді. 0-ге тең коэффициент. Тура жаңа ғана 6-шы есеп бұл біріншісіндегідей, иә. Барлығы толымсыз болу керек онда. Мысалы, 7x-тің квадраты минус 3x тең болады 0. Бұл жерде x квадрат бар, x бар, c жоқ. C жоқ. Сонда c тең 0 деп қоясыздар, болды. Так, мысалы 5-шісіне қараңыздар. Минус 4x-тің квадраты қосылған 1 тең 0. X-тің квадраты бар, c бар, бізде x жоқ. О, x дегеніміз бұл ғой. Сол b тең 0 деп жазып қоясыздар, болды. Барлығы түсінікті деп ойлаймын бұл жерде 2-2. Сон келесіне өтейік. 2-3 есеп. Теңдеулерді ax квадрат плюс bx плюс c тең 0 түрінде жазыңыздар дейді. 6 мысал берілген екен. Негізі оп-оңай тапсырма, тек жақшаларды ашып, ұқсас мүшелерді біріктіресіздер, болды. Мысалы біріншісі, қараңыздар, 2x азайтылған 1, көбейтілген 2x қосылған 1, мынау қысқаша көбейту формуласы екенін байқаған шығарсыздар, тең x көбейтілген 2x қосылған 3. Мына қысқаша көбейту формуласы, a минус b, a плюс b тең a квадрат минус b квадрат, яғни 2x-тің квадраты 4x квадрат, 1-дің квадраты 1 деп қойыңыздар. Ана жерде жақсы ашасыздар, болды. X-ті 2x-ға көбейтетін болсақ, 2x-тің квадраты. X-ті 3-ке көбейтетін болсақ, жай ғана 3x. Сонымен 2x-тің квадраты теңдіктің сол жағына минус болып келеді. Сонда 4x квадраттан 2x квадрат азайтсақ, 2x-тің квадраты болады. Мына плюс 3x бері қарай минус 3x болып келеді. Минус 1 тұра береді. Міне, ax квадрат плюс bx плюс c тең түрінде келтірдік. A бұл жерде 2-ге тең. B біздің теңдеуімізде минус 3-ке тең. 6-сы болса, минус 1-ге тең. Осылай қалғандарын да шығарасыздар. Формулаға келмейтін болса, амал жоқ, жақшаны ашасыздар. Формулаға келетін болса, мінекей осылай шығарасыздар. Тағы да бір мысал көрсетейін жарайды. Мысал 4-ті көрсетейік. 1 мен 4. 4x-тің квадраты минус 2x. Осыны көбейтіп отырмыз. 3x қосылған 1-ге. Тең болады 5. 4x-тің квадраты минус 2x-ті
3x'ta көбейтетін болсақ бізде 6x'тің квадраты болады. Минус 2x'ті бірі көбейтсе жайғана минус 2x'тің өзі. Мына плюс 5-ті бері қарай минус 5 қылып әкелейік. 4x квадрат минус 6x квадрат дегеніміз минус 2x'тің квадраты. Минус 2x минус 5. Мына теңдеудің бәрін минус 1-е көбейтіп жерсек болады. Таңбалар ауысады 2x'тің квадраты. 2x 5 тең 0. Мінекей, квадрат теңдеу түріне келтірдік. Бұл тапсырманы қысқаша айтқан кезде жақшаларды ашасыздар, ұқсас мүшелерді біріктіресіздер, теңдіктің сол жағына бәрін жинайсыздар, болды. Түсінікті болды деп ойлаймын, келесі тапсырмаға өтейік. Екіде төртінші тапсырма. Теңдеуді оған мәндес квадрат теңдеумен алмастырыңдар. Тура жаңа тапсырма ғой. Тура жаңа тапсырма берілгені ғана әртүрлі екен. Жақшаларды ашасыздар, ұқсас мүшелерді біріктіресіздер, болды. Так, тағы да бір. Негізі тақ нөмірлерді көрсетіп не алу керек еді? Так, біріншісі минус 5x, осын x плюс 6-ға көбейтесіздер. Және де 4-ті көбейтесіздер, x минус 3-ке, осын минус 10. Мына жерде жақсы ашамыз енді. Минус 5x-ті x-ға көбейтетін болсақ, минус 5x-тің квадраты, минус 5x-ті 6-ға көбейтетін болсақ, минус 30x. 4x'e ödedim o zaman 4x 4'te minus şu ödedik minus 12 minus 10 болады. Басқа квадрат жоқ. Мына осы күйінше қалады. Минус 30x. Мына 4x бері қарай минус болып келеді. Сонда минус 34x болады. Минус 12 минус 20 минус 10 екеуі минус 22 болады. Ол бері қарай плюс 22 болып келсін. Теңдеуді минус бірге көбейтеміз. Сонда 5x-тің квадраты плюс 34x минус 22 тең 0. Мінекей ары қарай ештеңе жасай алмаймыз, өйткені айнымалар әртүрлі. Мынау x квадрат, мынау осы x, мынау жағына бос мүше, сондықтан квадрат теңдеумен алмастырдық. Осылай балалар, жақшаны ашасыздар болды. Сосын ұқсас мүшелерді біріктіресіздер. Мына төртінші есеп қызық екен, төртінші есеп көрсетіп жіберейін. Төртінші тапсырманы қараңыздар. Y азайтылған 7 дейді. Сосын барып 7y қосылған 49 тең y қосылған 8 y азайтылған 7. Мінекей. Мына жерден жақшаның сыртына, мына жер жақшаның сыртына егер 7-ні шығарып жіберетін болсаңыздар, жақшаның сыртына 7-ні шығарып жіберетін болсаңыздар, онда ішінде y плюс 7 қалады. Ал мына жанында тағы да y минус 7 тұр. Сондықтан оны формула келтіре салсаңыздар болады. Ал мынау y плюс 8 y минус 7-ні жақшаны ашасыздар. Y-тің квадраты минус 7 болса минус 7 y болады, плюс 8 y болады, және де минус 56. Мына жер жақшаны ашатын болсаңыздар, мынау y плюс 7 y минус 7, y-тің квадраты минус 49 деген жауапты аламыз. Сонда y-тің квадраты минус 7 плюс 8 y деген жайғана y минус 56. Жақшы ашатын болса 7y-тің квадраты минус 7 жердегі 9-ым 63, 6 ойда 7 жердегі 4-ім 28, 34 деген жауапты аламыз. Сонда y-тің квадраты қосылған y минус 56. 7y квадраттан y квадрат азайтатын болсақ 6y-тің квадраты плюс y бері қарай минус y болып келеді. Минус 56-ны бері қарай плюс 56 қыласыздар. Сонда 343-тен азайту керек, 56-ны болады 287. Минус 287 тең болады 0. Так, біздің 2-де 4-ші есептің жауабы осындай. Болды. Негізі 4-ті көрсетпей қою керек, өздеріңіз ақ шығара аласыздар деген ойдамын. Кім шығара алады, өзі жазыңыздар, өзім шығара аламын деп. Келесі сұраққа өтейік. Теңдеуді шешіңдер дейді. Біріншісі, x-тің квадраты тең болады 64. Мына жерде барлығы толымсыз теңдеулер екен ғой. Так, бұндай жағдайда, мына 64-ті бері қарай әкелесіздер. Яғни, x-тің квадраты минус 64 тең болады 0. 64 дегеніміз бізде 8-дің квадраты емес па? Сонда мынандай формула келеді. А квадрат минус b квадрат дегеніміз а минус b, а плюс b еді ғой. Жеке-жеке мына көбейтіп, көбейткіштері жіктеп алдық, қона жерде барлығын қазір көбейткіштері жіктейсіздер, осын жеке-жеке 0-ге теңестіресіздер, яғни x-8-ді 0-ге теңестіресіздер,
сонда x 1-дің жауабы 8 болады. X plus 8-ді де 0-ге теңестіресіздер. Сонда x 2-нің жауабы минус 8. Жауабы плюс 8 бен минус 8 арасы қоясыздар. Болды. Көрдіңіздер ма? Так, барлығы сондай. Түбір асты шығуы мүмкін мына жердегідей. Қайсысын көрсетсек болады? Так, мысалы 5. Мысалы 5. Y-дің квадраты минус 10 тең болады 39. Так, Y-дің квадраты плюс 39 бері қарай минус 39 болып келеді. Минус 10, минус 39 дегеніміз минус 49 болады. Сонда бұл дегеніміз Y-дің квадраты минус 7-нің квадраты дегенді білдіреді. Тағы да формулаға салатын болсақ, Y минус 7, Y плюс 7 тең болады 0. Жеке-жеке 0-ге теңестіресіздер. Y-1-іміз 7 болады. Y2-іміз минус 7 болады. Қалғандарын шығаруда қиындық тудырмайды деп ойлаймын. Иә? Мына 8-ші ішінде енді мынау бөлшекті қысқартып жібересіздер ғой. Мына 2-ден 1 мына жаққа қарай 2 болып барады. 2-ге көбейтесіздер. Сонда 16, 9-дан 16. Бері қарай x квадрат минус 9-дан 16. Оны x минус 3-тен 4, x плюс 3-тен 4 дейсіздер. Жауабы плюс минус 3-тен 4 болады. 2-де 5-ші тапсырманы ары қарай өздеріңіз орындай аласыздар деген ойдамын. Келесіне өтейік. Теңдеудің түбірін табыңыздар дейді. Так, теңдеудің түбірін табу керек. 2x-тің квадраты минус 5x тең болады 0. Тағы да көбейткіштер жүктейміз. Тур жағындай. Жақшаның алдына не шығады мына жерде? Жақшаның алдында тек қана x шығады, сонда 2x минус 5 тең 0 деген жауапты аламыз. Тағы да көбейткіште жүктегеннен кейін екеуін жеке-жеке 0-ге теңестіресіздер. Яғни x-ті 0-ге теңестіресіздер. Бұл x 1 болады. Сосын мына жерде тұрған 2x азайтылған 5-ті де 0-ге теңестіресіздер. Минус 5 ар жаққа плюс 5 болады. 5-ті 2-ге бөлесіздер. Сонымен x 2-міз 2,5 болады. Мінекі осындай. Болды басқа. 1 мен 5-ті көрсетемін деп келісеміз ау деймін, әр есепте егер де 6 есептен болатын болса, я, 1 мен 5, 1 мен 5. Y-дің квадраты азайтылған 2Y азайтылған 8 тең болады. 2Y азайтылған 8. Балалар жазыңыздаршы комментарияға қандай. Енді мен барлығын бәрібір де көрсете алмаймын. Сіздерге де өздеріңізге орындау үшін тапсырмалар қалу керек. Дәл қазір видеоны кім көріп отыр, жазыңыздар. 1 және 5. Әр есептің біріншісін және 5-шісін көрсетем қалай болады. Сонымен мына жерде y-дің квадраты мынау плюс 2y теңдіктің әбетіне минус болып келеді. Сонда минус 2y, минус 2y екеуі минус 4y болады. Ал мына жердегі минус 8-ді минус 8 қысқарады. Өйткені мынау плюс болып келеді, азайтылады, иә? Тең болады 0. Жақшаның алдына тағы да y-ді шығарамыз. Сонда y азайтылған 4 тең болады 0. Сонда бірінші жауабы 0-дің өзі мынау. Екінші жауабы 4. Y минус 4 тең 0. Y тең 4 болады. 2-де 6-шы есеп түсінікті болды ма? Жазыңыздар, келесіне өтейік. Нөмірі 2-де 7-ші есеп. Теңдеудің түбірлері бар ма? Бар болса осы түбірлерді табыңдар дейді. Тағы да 1 мен 5-ті көрсетейін, я. 4x-тің квадраты қосылған 1 тең болады 0. Так, енді қарасаңыздар, 4x-тің квадраты тең болады, ар жаққа қарай минус 1 болады. Иә? Бізге теңдеуді шешу керек қой, не үшін ол жаққа жібердім? Бұл теңдеудің жауабы жоқ екендігін көрсеткім келіп тұр, өйткені қараңыздар. Мынау 4 көбейтіліп тұр ғой, мына жаққа минус 4 болып барады, x-тің квадраты тең минус 4-тен 1. Енді қараңыздар, x-тің орнына қандай сан қойсаңыздар да, мына x-тің орнына қандай сан қойсаңыздар да, оның квадраты бізде оң таңбалы сан болу керек. Кез келген санның квадраты ол оң таңбалы сан, оны білетін шығарсыздар. 2-нің квадраты да 4, немесе минус 2-нің квадраты да 4 болады. Өйткені минус 2-ге минус 2-ні көбейтсеңіздер, минус санға минус санды көбейтсеңіздер, плюс таңбалы сан шығады. Сондықтан қандай да бір санның квадраты бізде теріс санға тең болмайды дейсіздер, мына теңдеудің жауабы жоқ деп жазып қоясыздар, болды. Осылай. Бар болса түбірлерін табыңдар дейді, мысалы 5-шісі. Мен бекер 5 деп таңдаппын, өйткені 5-ші есептер үлкен болады екен. 3y-дің квадраты
қосылған 4 y қосылған 4 тең болады 3 қосылған 4 y. Мына жерде қысқарып кететін жақсы болды, +4 y пен +4 y. Балалар, теңдіктің мына теңнің екі жағында таңбалары да, коэффициенттері де, айнымалылары да бірдей болып тұратын болса, қысқартсаңыздар болады екі жағында тұрғандарын. Сонымен 3 y-тің квадраты мына жерде оң жағында 3 қана қалды. +4 арғы бетке -4 болып барады да. Тағы да не шығайын деп тұр ғой. -1 болып көрдіңіздер ме? Оң мына санның квадраты теріс санға тең болмайды дейсіздер де, бұның жауабы жоқ дейсіздер. Қалған есептер шығарып көріңіздер, қайсыларының жауабы бар екен, соны жазыңыздар. Мен болсам келесіне өтейін. Нөмірі 2-де 8-ші есеп. Теңдеуді шешіңдер дейді. 1 мен 5 тағыда, я? Тағыда 1 мен 5. 3x-тің квадраты -4x тең болады 0. C мүшесі жоқ болды ма? Демек көбейткіштерді жіктейсіздер. Яғни жақшаның алдына x шығарасыздар. 3x азайтылған 4 болады тең 0. X 1 тең 0 болды бірінші жауап. Енді мына 0-ге теңестіресіздер. 3x азайтылған 4 тең болады 0. X тең болады 4 бөлінген 3. 3-тен 4 болады, я? Бұл бізде x 2 деп қоясыздар. Бұл біріншісі болатын. Енді 5-іншісі. Y-тің квадраты азайтылған 9-дан 1 тең 0, -9-дан 1 арғы бетке +9-дан 1 болып барады. Енді бұны жылдам былай жаза салайын. Y тең. Енді 9-дан 1 теңдеуді шешу үшін екі жағында түбір аса саласыздар ғой, мына квадраттан құтылу үшін. +-3-тен 1 деп қоясыздар. Бір жауабы +3-тен 1, екінші жауабы -3-тен 1, өйткені Y-тің орнына -3-тен 1-ді қойсаңыздар да, +3-тен 1-ді қойсаңыздар да 9-дан 1 шығады. 2-де 8 жазып осындай түсінікті болды деп ойлаймын. 2-де 9 өтейік. Теңдеуді ax квадрат плюс bx плюс c тең 0 түріне келтіріңдер дейді. Сондай түрге келтіру керек. Тағы да сол жағындай не істеу керек? Түбірлі жақшаларды ашып, ұқсас мүшелерді біріктіру керек. Енді біріншісі оңай. Жарайды, біріншісін өздеріңізге қалдырамын. Мен сіздерге мына бөлшекпен жазылған үшіншісін көрсетейін, болды. Мына 5-ті де шығара аласыздар сіздер, 6-ны да шығара аласыздар. 4-ші мысалды сіздерге мынандай не істеп көрсетіп қойыпты ғой, мысал қалып. 3-ті көрсетсем бе екен? Енді пропорция ғой. Мына бір-біріне көбейтесіздер мына екеуін. Сондықтан жарайды, 3-ті көрсетейін. 3-ті көрсетейін, сонымен кеттік. X 3x минус 2 бөлімінде 2x плюс 1 тең болады 2x плюс 3 бөлімінде 2x минус 1. Сіздер мына екеуінің көбейтіндісін мына екеуінің көбейтіндісіне тең деп жазып қоясыздар. Яғни 3x минус 2-ге көбейтесіздер мына 2x минус 1-ді. Тең дейсіздер да, 2x плюс 3-ті көбейтесіздер мына 2x плюс 1-ге. Жақшаларды ашамыз. 3x-ға 2x-ті көбейтсе 6x-тің квадраты, 3x-ға минус 1-ді көбейтсе минус 3x, мынақта минус 4x, мына жерде плюс 2. Мына жерде 4x-тің квадраты, плюс 2x, плюс 6x, плюс 3. Тесте жинаймын, 2x-тің квадраты болады. Так, мына жерде 8x. Е, ал мына жерде минус, минус 7x. Ана плюс 8 егіпсі бері қарай минус 8 болып келеді. Сонда минус 7, минус 8 дегеніміз минус 15 болайын деп тұр ғой. Минус 15x. Ал мына жерде плюс 3, бері қарай минус 3 болып келеді. 2 минус 3 дегеніміз минус 1 тең болады 0. Міне осылай квадрат теңдеу түріне келтірдік. Қалғандарын өздеріңіз орындай аласыздар деп ойлаймын. 2-де 10-ға өт. Теңдеуді шешіңіздер дейді. Так, біріншісі тағы да 5-тен 1x-тің квадраты, 5-тен 1x-тің квадраты азайтылған 5 тең болады 0. Мына жердегі 5-тен құтылу үшін, бөлімде тұрған 5-тен құтылу үшін теңдеуді 5-ке көбейтсем болады, сонда қысқарады да x-тің квадраты -25 тең болады 0. -25-ті арғы бетке +25 деймін. Сонда x тең болады
Kandı sanın kvadratı 2'ye ten, plus minus 5'nin kvadratı 2'ye ten. 5'nin de kvadrat, oy, kandı sanın kvadratı 25'ye ten degenim oy. 5'nin de kvadratı 25'ye ten, minus 5'nin de kvadratı 25'ye ten deyip şağarasızdır bunda esepterdi. Tak, özüm öde etkende 5'nin kvadratı 2, y azaytılgan 1'nin kvadratı. Ten boladı 10 azaytılgan 4 y. Nana kvadratını aşayık. Kısaca köbeytü formulanı kullanamız o a minus b'nin kvadratı. A kvadrat, yani 4 y'nin kvadratı. 2'nin köbeytüp 2 köbeytesidir. 4 y. Qosulgan 1'nin kvadratı 1. Mınakta 10 azaytılgan 4 y. Tağı da teñdiktiñ 2 jağında minus 4 y pen minus 4 y'ni qısqartıp jiberge bolat. Mına plus 1 arı ötken minus 1 bolıp barat. Sonda 10 minus 1 degenimiz 9 bolat. 4 y'nin kvadratı teñ 9. Ол көбейтіліп тұрған 4 бөлініп барады. 4-тен 9. Тағы да жағында 2 жағын квадрат, 2 жағын түбірдің астына саласыздар. Сонда y-тен 9-ның деген 4-тің түбір астынан 2 және 3 шығады. Алдына плюс минус қойып қоясыздар. Өйткені плюс санының да квадраты 4-тен 9, минус 2-ден 3-тің де квадраты 4-тен 9 болады. Түсінікті болды деп ойлаймын, келесіне өтейік. Екі де 11-ші есеп. Теңдеудің түбірлерін табыңыздар дейді. Біріншісі, x-тің квадраты азайтылған 2x бөлімінде 4. Тең болады 3x-тің квадраты қосылған 2x бөлімінде 3. Мына бөлімде тұрған 4 пен 3-тен құтылу үшін соның ең кіші ортақ еселігіне, яғни 12-ге көбейтіп жүрем. Сонда 12 мен 4-ті қысқартты да мына жерге 3 көбейтіледі. 12 мен 3 қысқарады да, мына 4 көбейтіледі тоқтаушы көбейткіш ретінде. Сонда 3x квадрат минус 6x тең болады 12x-тің квадраты плюс 8x. Так, так, так. Мен мұнай қа жіберейінші, наоборот. 3-ті бұлай қарай жіберетін болсам, 9x-тің квадраты болады. Мына минус 6x бері қарай келеді. 6-ға 8 болса 14. Плюс 14x. Тең 0, басқа ештеңе қалмады ғой. 9x-тің квадраты қосылған 14x тең болады 0. X-ті жақша сыртына шығарасыздар. 9x қосылған 14 тең болады 0. Сонда x 1 тең 0, x 2 тең минус 14 бөлінген 9. Болды осылай. 2-де 11-ші есепті осылай шығарасыздар. Мына жерде екіншісінде 10-ға көбейтесіздер. Ал 3 пен 4-те жақшаларды ашып, ұқсас мүшелерді біріктіресіздер де, ең соңында егер де c жоқ болатын болса, қараңыздар мына теңдеуді. Толымсыз ғой бізде, өйткені c жоқ. Онда жақшаның сыртына ортақ мүшені, ортақ көбейткіш арасыздар. Келесіне өтейік. Теңдеуді шешу керек. Берілген теңдеуді шешу керек. Екіншісін мысал ретінде көрсетіп қойыпты. Мен өзі 4-ті қасап екен. Екеуі ғана қалды сонда сіздерге. X азайтылған 2-нің квадраты минус 49 тең болады 0. Мына минус 49 теңдіктің арғы бетіне плюс 49 қылып жіберейік. Иә. Сосын жаңағындай түбірдің астына салайық екі жағында. Сонда бізде x минус 2-нің квадраты кетті, бірақ 49 дегеніміз плюс минус 7 болады. Иә? Сонда бізде 2 теңдеу шешеміз енді. Бірінші теңдеу x азайтылған 2 тең 7, екінші теңдеу x азайтылған 2 тең минус 7 деген. Мына жерде жауабы x 1 деп қоямыз 9 болады, мына жерде жауабы x 2 деп қоямыз минус 5 болады. Жауабы 5 пен 9 бен минус 5 деп қоясыздар. Міне осындай, 2-де 12-ші есеп. Келесіне өтейік. Екіде 13-ші есеп, бұл жерде теңдеу шешу керек. Бөлшек теңдеулер берілген екен. Сіздерге мен 3-шіні көрсеттім деп тұр. Егер де қазір 3-шіні түсінсеңіздер, бәрін шығара аласыздар. Бір жаңағындай есеп қой, мен бірді көрсеттім жаңа. Мына екеуін көбейтесіздер. Жақшаларды ашасыздар, ұқсас мүшелерді біріктіресіздер болды.
мына екеуін мына екеуін көбейтесіздер, жақшаларды ашасыздар, ұқсас мүшелерін біріктіресіздер болды. Үш қана сіздерге сұрақ болуы мүмкін. Болды сөмен. X азайтылған 1 бөлімінде X қосылған 1. X қосылған 2, X азайтылған 1 қосылған 3. Бұл жерде мына жерде 3 деген сан бізге кедергі жасап тұрғандай. X plus 1, X minus 1'den kutlu uşun teğen deyordu soğan kubitim 2 unede. Yani X plus 1'ge de, X minus 1'ge de kubitim. Sonunda mına jerge bizge X minus 1 kaladı. X minus 1 men X minus 1 kısayatı X plus 1 kaladı. Al 3'ge osu'nun 2 ude kubitledi. X'ten kvadratı minus 1 de koyasılayış. Na, kısaca yazı be. Sonunda X minus 1'ge X minus 1'de kubitsek, X minus 1'den kvadratı biraz koyula boladı o. Ал мынақта x plus 2-ге амал жоқ, x plus 1-ді көбейтем деп жазам. Ал мына жерде 3-ке көбейтіп атырмын, x квадрат азайтылған 1-ді. 0-ге мынан көбейтсеңіздер 0-дің өзі. Так, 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 жақшы ашайық амал жоқ. X-тің квадраты азайтылған 2x қосылған 1 тең емес. X-тің квадраты қосылған x қосылған 2x қосылған 1. Мына жерде 3x-тің квадраты азайтылған 3 тең болады 0. Жақшы ашу дегенді білет шығарсыздар балалар, жақшы ашу қан жақшыны ашып отырдық. Немесе екі жақшы, екі көп мүшені көбейту, немесе бір мүше мен көп мүшені көбейту деп те аталады. Мен қысқаша жақшаны ашу деп айта берем. X-тің квадраты, x-тің квадраты, не тағы да 3x-тің квадраты. Сонымен бәрін қосқанда 5x квадрат болды ғой. 5x-тің квадраты. Енді минус 2x, плюс x, плюс 2x. Мына жерде мына екеуі қысқарады екен ғой, қысқарып жүрек. Минус 2x пен плюс 2x-ті қысқарайық. Мына жерде на x-тен басқа қалмайды, сол x-ді жазып қоямыз. Плюс x деп. Енді сандардан 1, сосын кейін минус 3. 1, одан кейін минус 3 дегеніміз бізде болады минус 2. Тең болады 0. Балалар, мына жерде бос мүше шығу керек еді. Негізінде мен мына жерден қате кетіп қалыппын. Мына 2-ге 1-ді көбейткен кезде мына жерде 2 болады ғой. Сол жерін дұрыс жазбаппын. Жазып қояйық. 2. Сонда плюс 1-ге плюс 2-ні қосса 3, ол 3 пен мына минус 3 қысқарып 0 болып кетеді. Сонда c деген мүше жоқ. Тегін 0. Көрдіңіздер ма? Мынау 1 қосылған 2, 3, 3-тен 3-ті азайтатын болса 0. Енді мына теңдеуді шығара аламыз. X-ті жақшы назарына шығарасыздар. 5x қосылған 1 болады. 1 жауабы 0, 1 жауабы минус 5-тен 1. Мына 0-ге теңестіріп, 0-ге теңестіріп шығарып көріңіздер. 2-де 13-ші есеп осындай, келесі 2-де 14. Қандай санның квадраты өзінен 2 есе үлкен? Осы санды табыңдар дейді. Қандай санның квадраты өзінен 2 есе үлкен? Теңдеу құрып шығару керек балалар бұл жерде. Мына сан соның квадраты өзінен 2 есе үлкен дейді. Осында теңдеу болып тұр сонда. Осы теңдеу болып тұр. X-тің квадраты тең 2x. X-тің квадраты анау бері қарай минус 2x болып келеді. X-ті жақсы сарына шығарсаңыздар x минус 2 тең болады 0. Айттым ғой балалар, c 0-ге тең болып қалған жағдайда бос, ой, толымсыз квадрат теңдеу шығарған кезде ортақ көбейту жақшаны алдан шығарасыздар. X тең 0. Сосын мына жерде x тең 2 болады. Бірінші жауабы 0, екінші жауабы 2 болады. Так, сонда қандай санның квадраты өзінен 2 есе үлкен дейді? 0-дің квадраты өзінен 2 есе үлкен ба? Соны айтыңыздаршы маған. Бірақ енді 2-нің квадраты өзінен 2 есе үлкен екен. Иә, 2. Ал сол 2-нің квадраты 4. Шынымен де 4 2-ден 2 есе үлкен деп жауап бересіздер. Жауабына 2 деп жазып қоясыздар, болды. 2 деп жазып қоясыздар. Келесі 2 де 15. Тізбектес 2 натуралы санның көбейтіндісі олардың кішісінен 3 есе үлкен. Осы сандар табыңдар. Балалар, егер де осы 2-де 13-ші, 15-ші есепті қарап отқандарыңыз болса,
өзіңіз орындауға тырысыңыз, өте қызық есептер, теңдеу құру арқылы шығатын есептер өте қызық, сондықтан өзіңіз орындап көріңіз. Болмаса қараңыз. Тізбектес екі натурал сан. Тізбектес дегеніміз біріншісі екіншісінен бірге кіші деген сөз, мысалы 2 3 4 5 6 7 деген болсақ, осы бір-бірін жанында тұрғандар тізбектес деп айтылады. Міне. Өйткені қатар-қатар тұрған сандар ғой. Бірге ғана үлкен болатын, бір қосылған сан. Бірақ біз білмейміз қайсысы екен. Ол 6 мен 7 ма? Ол 4 мен 5 па? Ол 2 мен 3 па? Ол 100 мен 101 ма? Ол 200 мен 201 ма? Қайсысы екен білмейміз. Сондықтан біз жай ғана оны x деп қоямыз. Ал екіншісі x плюс 1 болсын. Бітті. Мына екеуі тізбектес. Бірақ қандай сандар екен білмейміз. Осы екі натуралы санның көбейтіндісі дейді. Көбейтейік осы екеуін. Көбейтейік. Осы екеуін көбейтейік. Олардың кішісінен x қой енді. Олардың кішісі x кішісінен қанша есе? 3 есе үлкен дейді. Тең деп қоясыздар. Көріңіздер ма? Ортасына тең деген таңбаны қою үшін біз мынаны 3-ке көбейту керекпіз. Өйткені 3 есе кіші ғой ол деген. Міне. Осы теңдеуді шешесіздер, көрейік. X-тің квадраты қосылған x, ар жақта бізде 3x бар. Бері қарай бізде 3x минус 2 болып келеді да. Жақшаның алдын 2 шығаратын болсақ, x минус 2 тең болады 0, тағы да бір жауабы 0 болып кетті. Ал екінші жауабы бізде тағы да 2 шықты. Көрейік шенді. X-тің орнына 2-ні қоятын болсақ, 2 болады, ал x плюс 1-дің орнына 2 қоятын болсақ, на x-ні қоямын, біз 3 болады. Яғни 2 мен 3 деген сандар екен, көрейік. Екеуінің көбейтіндісі 6, олардың кішісінен 3 есе үлкен. Дұрыс, шынымен де 6-ны 2-ге бөлетін болсақ, 3, біздің 6 мынау 2-ден 3 есе үлкен. На, сөзді қайтадан оқиын ба? Көбейтіндісі олардың кішісінен 3 есе үлкен. Міне, көбейтіндісі 6, олардың кішісінен 3 есе үлкен болып тұр. Түсінікті айттым деп ойлаймын. Есеп. Тік төртбұрышты жер телімінің ұзындығы еннен 5 есе үлкен, оның енін 9 метрге ұзартқанда ауданы 4 есе өсті. Жер телімінің бастапқы өлшемдерін анықтаңдар дейді. Так, басына мынандай тұғын. Деп есептеге, мынандай тұғын. Ұзындығы енінен 5 есе үлкен. Ұзындығы енін x дейтін болса, ұзындығы одан 5 есе үлкен болғандықтан былай белгілеп қоямыз. Содан соң оның енін 9 метрге ұзартты дейді. Мынау ені x еді. Енді оның ені x емес, x плюс 9 деп былай салып қояйық. X 9 метрге ұзартып кетті, x плюс 9. Енді мынау 5x түрінше қала беретін шығар. 5x. Мынау мәнімі ол, ия? Так, ия. Жер телімінің астапқы өлшемдерін анықтаңдар дейді. Ауданы 4 есе өсті дейді. S1. Мынаның ауданын S1 дейікші. S1. Оның ауданын табу үшін 5x-ға x-ті көбейтесіздер, 5x-тің квадраты болады. Ал мынаның ауданы? Мынаның ауданы. Бастапқыдан қарағанда 4 есе өсті ғой. Яғни 5x квадраты 4-ке көбейтесіздер. S2 дегеніміз. Мына 5x квадратты көбейтесіздер, 4-ке сонда 20x-тің квадраты болады. Так, жарайды, бұл бізге не береді? Қалай біз оның бастапқы нелерін табамыз? Мына ауданды мына ауданға бөлсек, ана екеуін бөлгін кетең. Пропорциялап көрек онда. S1 бөлінген S2 4 шығады деп па? 78 онда. S2-ні S1-ге бөлсек, бізде шығады 4. Сонда S2 дегеніміз 4 көбейтілген S1. Орнына қояқ, S2 дегеніміз мына екеуін көбейтіндісі. 5x пен x плюс 9-дың көбейтіндісі. Бізде 4 көбейтілген S1-іміз 5x квадрат. 5x-тің квадраты. Міне осылай,
S2-миз көбөйтті, мына екен көбөйтін түсе. Сонда мына жерде екен қысарт жері салайынша. X-тің квадраты мен мына X-ті. И 5 пен 5-ті. Яқты бізді X плюс 9 қалады. X плюс 9 қалады. Және де 4X қалады. X-тің квадраты мен X-тің бірігі өтті 4X қалады. Сонда плюс X ар жаққа минус X болып барады. 9 дегеніміз 3X. X-тің 3 деген жауапты аламыз сонда. X-тің 3. Бастапқы мәндері сонда мынау ені 3 болатын деген сөз, ұзындығы 5-ке 3-ті көбейтсек 15 болатын деген сөз. Болды осындай. Иә, 2-де 16-шы есеп осындай. Түсінікті болды деп ойлаймын. Немесе видеоны жаңағы өшіріп өздеріңіз қайтадан орындап көріңіздер, сол кезде түсінікті болады. Келесіне өтейік. Екіде 17-ші есеп. Тік төртбұрыштың ені ұзындығынан 5 есе кем. Ауданы 720 см квадрат, оның ені мен ұзындығын табыңдар дейді. Тым оңай есеп екен. Оның үстіне жауабын көрсетіп қойған сияқты астында, иә. А ені 5, А ұзындығы екеуін көбейткен. Иә, жауабын көрсетіп қойыпты. Бұны шығарудың қажеті жоқ. Екіде 18-ге өтейік. 2 де 18. Теңдеуді шешіндер дейді. Енді мінекен яқтай нағыз есептер келатыр. 2 де 18. Так. Уже тамам орып кетті. Өзі 4 ақ тапсырма. Мен сіздерге давайте екіншісін көрсетейін, сонымен барлығы түсінікті болатын жар. Так, кеттік. Y азайтылған 2, Y қосылған 2. Y қосылған 2. Y азайтылған 2. Тең болады, мынаны бірденен бұрыс бөлшек айналдырайын. 3-ке 3-ті көбейтсе 9, 1-ді қосса 10. Мына менің бірінші мақсатым бөлімдерінен құтылу. Яғни осыларды қысқарып жіберу үшін Y минус 2-ге, Y плюс 2-ге және 3-ке көбейтемін. Енді мынаны қысқартасыздар. Y плюс 2, Y плюс 2 қысқарады да, Y минус 2 көбейтілген 3 қалады. Y минус 2 көбейтілген 3 қалады. Ал мына жерде y минус 2, y минус 2 қысқарады да көбейткен кезде, y плюс 2 көбейтілген 3 қалады. Ал 10-ның 3-пен ғана қысқарады да, мына 2-ю де қалады ғой. 2-ің көбейтіндісі y квадрат минус 4 деп жазсақ болады. Енді шатасып кетпеу керек мына жерде. y минус 2-ге y минус 2-ні көбейтсеңіздер, y минус 2-нің квадрат деп жазып қоясыздар, алдына 3-ті жазып қоясыздар. Мына жерде y плюс 2-нің квадраты деп қоясыздар, алдына 3-ті жазып қоясыздар. Ал 10-ға шынымен де y-тің квадраты азайтылған 4 деп жазып қоясыздар. Яғни жақшаларды ашайық. Жақшаларды қалай ашсақ болады? Так, 3 формула бойынша y-тің квадраты азайтылған 4, y қосылған 4. Мына жерде 3 көбейтілген y-тің квадраты қосылған 2, y қосылған 4. 2 y емес, мына жерде 4 y. Және де 10 y-тің квадраты азайтылған 40 деп бірден жақшаны аштым. Кеттік. 3 y-тің квадраты минус 12 y қосылған 12. 3 y-тің квадраты қосылған 12 y қосылған 12. Тең болады 10 y-тің квадраты азайтылған 40. Давайте теңдің бер жағына әкелік бірденнен. 10 минус 10 болып келеді. Минус 40 плюс 40 болып келеді. Тең 0. Қысқаратындары бар екен көріп тұрсыздар. Минус 12 y пен плюс 12 y. Сонда не қалды? 3 y квадрат пен 3 y квадрат 6 y квадрат минус 10 мен бізде минус 4 болып қалды ғой. Сосын сандар жай ғана y-тер қалмады ғой. Сандар ғана қалды. 2, 12 дегенім. 12 плюс 12 бізде 24. Плюс 24 тағы да 40-ты қосасыздар, сонымен 64 болады екен. Плюс 64 тең болады 0. Сонда 4 y-тің квадраты минус. Ана плюс 64, бері қарай минус 64 болады. Минусқа минус плюс болып кетеді. 64-ті 4-ке бөлетін болсаңыздар 16. Ал бұл жерде плюс минус 4 деген сөз. Жауабы сонда плюс минус 4. Бір жауабы плюс 4, бір жауабы минус 4 деп жазып қоясыздар. Негіз керісінше минус 4. Сосын плюс 4. Міне осылай шығады балалар, 2 де 18-ші есеп. Келесіне өтейін.
Bu жерде теңдеу шешу керек, бірақ айырмашылығы модуль бар. Мысалы, біріншісіне қараңыздар. X-тің квадраты азайтылған 3 модуль X тең болады 0. Бұл жерде екі теңдеу шығарасыздар, шарттармен шығарасыздар. Біріншісіне былай жазасыздар. Егер X-іміз 0-ге тең немесе үлкен болса деп. И мына таңбаларын өзгертпей модульсіз шығарасыздар жағына. X-тің квадраты минус 3X тең 0 шығарып көрейік. X'i жақшан сыртына шығарасыздар. X азайтылған 3 тең болады 0. X тең болады 0. X тең болады 3. Мінекей. Сонда енді осы екі жауап мына шартты қанағаттандырып тұр ма? Шынымен де X 0-ге тең, шынымен де X 0-ден үлкен. Екеуі де жауап болады қазір бізге. Мынаны X1 деп қояйық, мынаны X2 деп қояйық. Енді келесі, егер де X 0-ден кіші болса деп жазасыздар дағыны, мына таңбаны ауыстырасыздар. Модульдің ғана, модульдің алдында тұрған таңбаны ауыстырасыздар. Мынаны дұрыс жазып мына жазайын. X 0-ден кіші болса кеттік. X-тің квадраты азайтылған, қосылған болады ғой. Енді шарп көрейік. X, X қосылған 3 тең болады 0. X тең болады 0. X тең болады минус 3. Енді бұл жерде қараңыздар. X1, X2, X3, X4 деп қоюға да болады әзірге. Енді қараңыздар, шынымен де 0-ге тең деп тұр, бірақ шарт бойынша 0-ден кіші болу керек. Шарт бойынша 0-ден кіші болу керек қатаң түрде. Сондықтан мына жауап алынбайды. Мына жауап алынбайды. X 0-ге тең емес. Енді минус 3-қа тең шынымен де шарт бойынша біздің X-іміздің мәні 0-ден кіші болып тұр. Сол шарты дұрыс болғанда ғана аласыздар. Сонда жауабы не дейсіздер? Жауабы 0-ді алдық. Сосын кейін плюс 3-ті және де минус 3-ті алдық. Міне. Осындай жауап шығады. 2-де 19 түсінікті болды ма? Комментарияға жазыңыздар. Келесіне өтейік. Екіде 20-шы есеп тағыда тур жаңандай. Біріншісі, X көбейтілген модуль X азайтылған 5X тең болады 0. Шарт қоясыздар. X 0-ден үлкен немесе тең болса, дейсіздер дағыны, ештең өзгертпестен былай жасайсыздар. X-тің квадраты, X-ті жақшасына шығарсақ, X минус 5 тең 0, X тең 0, X тең 5. 0 де мына шартты қанағаттандырып тұр, и және де 5 де осы шартты қанағаттандырып тұр, сондықтан екі жауапты алады қазір. Енді келесі, 0-ден қатаң түрде кіші болса, минус x болады уже. Көрдіңіздер ма? Тек модульдің алды ғана. X-ті жақшан сыртына шығарасыздар, таңбасын ауыстыра жүрейік кішкенекей. Былай жазайық бірденнен. X-ті жақшан сыртына шығарса, x қосылған 5 тең болады 0. X тең болады 0, X тең болады минус 5. Тағы да мынау жауап шартты қанағаттандырмай қалды. Өйткені былай сызбаңыздар сіздер. 0-ден кіші болсын дейді, бірақ 0-ге тең болып қалды. Мынақта минус 5, шынымен де 0-ден кіші. Сонда жауабы 0, сосын кейін 5 пен минус 5. Келесі 5-шісін көрсетейін. Нөмір 5. 3x-тің квадраты азайтылған 4x-тің квадраты модуль x тең болады 0. Так. Тағы да жаңағындай шарт қоясыздар. Модуль болғандықтан 0 үлкен немесе тең дейсіздер. X үлкен немесе тең 0-ден. Так, сосын кейін 3x-тің квадраты минус ештеңе өзгертпейсіздер. Модуль жоқ деп ойлаңыздар. X пен X қысқарады, тағыны 4x қалады. Сонда x-і жақшан сыртына шығарсаңыздар 3x минус 4 тең 0, x тең 0, x тең болады 3-тен 4. Иә, екеуі де жауабымыз бола алады. Енді келесі шартты былай қоясыздар. X кіші 0-ден деп қатаң түрде. Сосын көрейік. 3x-тің квадраты мынау минус 4x-ті жай ғана плюс 4x өзгерістер болды. X-і жақшан сыртына шығарсаңыз 3x плюс 4 тең 0. X тең 0, X тең болады минус 3-тен 4. Жауабы 0 және плюс минус 3-тен 4. Балалар, егер де сіздер есеп шығарып отқан кезде мына жерде шыққан мәндер бар ғой,
мынаны мынаған қанағаттандырмаса, мына аралыққа кірмесе, онда ол жауап болмайды. Бізде аралыққа кіріп жатыр, сондықтан жауап болып жатыр. Егер кірмесе, жауап болмайды. Сонымен 2-21 көтейік. Келесі нөмір 2-21 есеп. Біріншісі бұл жерде жақшаларды ашып, ұқсас мүсірлерді біріктіріп, бізде бұл жерде толымсыз квадрат теңдеуі шығады. Енді бізде екіншісін шығарайық. Біріншісін өздеріңіз орындай аласыздар. Екіншісі мына жерде модуль таңбасы бар болғандықтан көрсеттім келіп тұр. X азайтылған 2 модульдің ішінде және де x плюс 2 квадраты тең болады 4x минус 8. Мынау модульдің ішінен әрқашанда плюс таңбалысын шығатын болғандықтан біз шарттар қоямыз. Осы x минус 2 модульдің ішін 0-ден үлкен немесе тең деп аламыз. Мінекей. Сосын модуль таңбасы жай таңбаға алмастырып жай ғана и теңдеуді шешеміз. Яғни x минус 2 дегені былай x минус 2 деп қоясыздар да x плюс 2-нің квадраты дейсіздер тең болады 4x минус 8. Мына 4x минус 8 байқасаңыздар былай жазуға болады. Жақшаның сыртына 4 шығарып жіберіп x минус 2 деп жазуға болады. Сонда былай қарай әкелсетін болсақ, x минус 2, x плюс 2-нің квадраты былай қарай минус 4, x минус 2 болып бері қарай келді. Сонда жақшаның сыртына x минус 2-ні шығарып жіберсе, ортақ көбейткіш ретінде ішінде x плюс 2-нің квадраты минус 4 қалады. Мінекей. Жеке-жеке 0-ге теңестіресіздер, x тең 2 болады, ал мына жақта 0-ге теңестірсек, так, x плюс 2-нің квадраты минус 4 тең 0. x плюс 2-нің квадраты плюс 4 болады, сонда x плюс 2 плюс минус 4 болады, плюсін шығаратын болсақ 2 деген жауапты аламыз, минусін шығаратын болсақ минус 2 деген жауапты алатын боламыз. Жоқ, минус 2 емес, минус 4, минус 6 ойнап тұр. Дұрыс па? Ой, мына жерде квадратын ұмытыппын ғой. 2 болады ғой керісінше, мына жерде түбірасын саласыздар. Екі жағында сонда x плюс 2 плюс минус 2 болады, сонда плюсін шығаратын болсақ 0 деген жауапты аламыз, минусін шығаратын болсақ минус 4 деген жауапты алатын боламыз. Енді жаңа шартқа қарайық. Мынақтағы минус 2 плюс 2 болып барады ғой, x үлкен еместен 2. Шынымен де 2-ге тең жауапты аламыз, 0 бізде 2-ден үлкен емес, сондықтан бұл жауап алмаймыз. 0-ге тең емес, бұл жауапты алмаймыз. Минус 4 бізде 2-ден үлкен емес, тоже бұл жауапты алмаймыз. Тек қана 2 деген жауапты ғана аламыз. Енді барып келесі шарт бар ғой бізде. X минус 2-нің X минус 2-ні кіші 0-ден, яғни X кіші 2-ден деген шарт бойынша жұмыс істеп шығаратын жолы тағы да бар. Ол бізде не айырмашылық береді? Жай ғана на ең басына минус қойып қоясыздар болды. Жақшаның алдына ең басына тура соны көшіріп жібересіздер. Тура осыны көшіріп жазасыздар. Жай ғана ең алдында минус таңбасы тұрады. Болды. Сонда минус 2. Так, қалай істесек болады? Қалай жасасақ болады? Ана жақтан керісінше арғы бетке жібереміз ба? Сөйтіп керісінше арғы бетке жіберейік. 4 x минус 2. Мынау минус болып тұрған арғы бетке плюс болып барады. Плюс x минус 2. x плюс 2-нің квадраты тең 0. Сонда x минус 2-ні жақшаның сыртына шығаратын болсаңыздар, 4 қосылған x плюс 2-нің квадраты қалады. Тағы да x тең 2 деген жауапты аламыз. Мына теңдеуді шешесіздер. Жеке-жеке 0-ге теңестіресіздер, онан 0-ге теңестірген кезде 2 шықты. Мына 0-ге теңестіресіздер. Сонда x плюс 2-нің квадраты бізде минус 4-ге тең. Ешқандай санның квадраты минус санға тең болмайды, сондықтан бізде бұның жауап жоқ дейсіздер. Енді бұл жерде тағы да бұл жерде 2 деген жауап шықты, бәрібір 2 2-ден кіші емес, алмайсыздар, бірақ мынақта 2 бар қанағаттандырып тұрған, сондықтан бізде жауабы 2 болады. Мына есептің жауабы только 2 деген сан. 2-21 осындай түсінікті болды деп ойлаймын, өздеріңіз тағы да шығарып көріңіздер, келесіне өтейік.
2.22 деп. Бир түбүрү 0ге тең, түбүрлөрүн модулдери тең, бирок таңбалар карама-карсы эки түбүрү де 0ге тең болатын квадрат теңдөөлөрдүн жалпы түрүн жазыңыздар дейди. А, жалпы түрүн жазыңыздар дейми? Так, биринчиси бир түбүрү 0ге тең. Бир түбүрү 0ге тең болуу үчүн жаңа x-ти жакшы назардан чыгаратындай булай болуу керек го. X жакшы назардан чыгарасыздар, сол x тең 0 болот. Түбүрлөрүн модулдери тең, бирок таңбалары карама-карсы болуу үчүн ax квадрат плюс c тең 0 деп коесуздар да, a жана c көбөйтүндүсү 0ге тең болуу керек. Мынакей. Өздөрүңүз кандайда бир сан коюп шарп көрүңүздөр. Ну энди анау плюс c минус c барат го, мисалы 5x'тин квадраты минус 1 тең 0, 5x'тин квадраты 1 болот да, x тең плюс минус 5'тен 1 болот. Көрүңүздөр, таңбалары ар түрлүү, бирок модулдери бирдей болуу үчүн жай гана мынау не болу керек? Так, x болмоо керек. Толумсуз болуу керек. Эки түбүрү де 0ге тең болатын квадрат теңдүү. Бул жаңагы тек x квадраты бар болуу керек болду. 5x'тин квадраты тең 0, x'тин квадраты тең 0, x тең 0, плюс минус 0 эмес, 0. X'тин орнуна не койсоңуздар 0 болот. Мына жообу ушундай болот. 2.22'нын 2.23'ке өтөйүк. A'nın kanday mändilerinde tengdeudun bir tübürü 0'ge teng, o'nun 2 tübürü de 0'ge teng bolu mümkün be? Tak, 2 tübürü 0'ge teng bolu mümkün be deydi. Mümkün. Karanızlar, birincisi. 2.23 koya. A'nın kanday mändilerinde tengdeudun bir tübürü 0'ge teng deydi. Так, 6x'тин квадраты минус 5x плюс a минус 3 тең 0. Жаңа біз айттық, теңдеудің бір түбірі 0-ге тең болады, егерде теңдеудің түрі мынандай болса. ax'тин квадраты плюс bx плюс c. Яғни, ой, c жоқ болса наоборот. Не, осындай болса теңдеудің түрі. Бос мүше жоқ болса. Оның бір түбірі 0-ге тең болады. Сондықтан мынау минус 3-ке бізге плюс 3 керек қой қысарып кету үшін. Соны жазасыздар. A тең 3 дейсіздер. Мінекей. Осындай мән қоятын болсақ, 3 пен 3-ні өліп кетеді, мынау екеуі қалады, бір түбірі 0-ге тең болады. Так, осындай шығарасыздар болды. Екіншісінде мысалы. Екіншісінде. 3x-тің квадраты қосылған x минус a-ның квадраты қосылған 9 тең болады 0. Так, а-ның а бұл жерде уже квадрат пайда болып кетті ғой, а? 3x-тің квадраты қосылған 9 бар бізде. Қосылған x бар. Так. 9 пен x-тің орындарын ауыстырайық. Бізде сан жоқ болып кету керек. Сондықтан а-ның орнына біз 3-ті қоямыз. Аның орнына плюс минус 3-ті қойсақ та болады екен ғой мінекей. Өйткені қазір 3-тің орнына 9 қоямыз, 3-тің орнына а-ның орнына 3 қоятамыз, 3-тің квадраты 9, 9-дан 9 0. Бос мүше, яғни c, яғни сан жоқ болып кететіндей қоясыздар ғой сіздер. Сонда мынандай теңдеуге келеді де, ол теңдеу бізде түбірі 0-ге тең болады. Түсінікті болды деп ойлаймын, келесіне өтейік. C-ның қандай мәндерінде теңдеу түбірлерін модульдер тең, таңбалары қарама-қарсы болады дейді. Бұл тура жаңағы есеп. Тура жаңағы есеп. X-тің квадраты азайтылған, C қосылған 3, қосылған 4, C қосылған 3 тең болады 0. Қандай мәндерінде теңдеудің түбірлерін модульдер тең, таңбалары қарама-қарсы. Ондай болады егерде теңдеудің түрі мынандай болса. ax-тың квадраты плюс c тең болады 0. А-сы 0-ден кіші болса. Мінекей. Так, енді мына теңдеуді біз жақсы ашу керек болып тұр ғой, ax-тың квадраты c-ның орнына сан қою керекпіз, чтобы x жойылып кететіндей. Көрейік, жақсы ашайық. Ax-тың квадраты минус x c
минус 3x қосылған 4c қосылған 3 тең болады 0. Бізде x жойылып кету керек. Бізде x жойылып кету керек. Сан бізге бізге сан тұра берсін, бізде x жойылып кету керек. Бізде не бар? Минус 3x бар. Минус 3x пен плюс 3x жойылады. Сонда мынау плюс 3x болу керек қой бізде. Көрдіңіздер ме? Мына минус 2c дегеніміз бізде плюс 3x болу керек. Көрдіңіздер ме? Сонда x пен x қысқарады да, c-ның орнына бізде минус 3 қою керек екенбіз. C-ның орнына минус 3 қою керекпіз. Иә, осындай c-ның орнына минус 3 қою керекпіз. Сонда x пен x жойылады да, толымсыз квадрат мүше болады. Квадрат теңдеу болады. Міне осылай балалар. 2-де 24-ші есеп. Келесі соңғысына өтейік. Екі жол өзара тік бұрыш жасап қиылысады. Жолдардың қиылысу нүктесінен жылдамдықтары 80 км/сағат және 60 км/сағат болатын автокөліктер әртүрлі жолдарға түсіп бір мезгілде жүріп кетті. Қанша уақыттан өткен соң олардың ара қашықтығы 100 км болады дейді. Екі жол өзара тік бұрыш жасап қиылысады дейді. Екі жол өзара тік бұрыш жасап қиылысады. Мына екі жол мен мына екі жол қиылысады. Жолдардың қиылысу нүктесінен жылдамдығы 80 км/сағат және 60 км/сағат болатын әртүрлі жолдарға түсіп кетті дейді. Әртүрлі дейді. Біреу былай кеткен, біреу былай кеткен, біреу былай қарай кеткен. Қанша уақыттан соң олардың ара қашықтығы 100 км болады дейді. Яғни мынандай бір нүктеге барады, мынандай нүктеге барады. Осы екеуінің арасы 100 қашан болады дейді. 100 км болады қанша уақытта? Енді так қанша уақытта дейді? S тең VT деген формуланы қолданамыз. Now S пен мына S-тің квадраттарының қосындысы Пифагор бойынша мына S-тің квадратына тең. Ал S дегеніміз бізде VT болатын болса, T барлықтарына тең болатын болса, квадраттап қосасыздар. Болды. 80 T-ның квадраты қосылған 60 T-ның квадраты тең болады. Мынаның квадраты. Ал бізде бұл 100-ге тең ғой. 100-дің квадраты деп жазасыздар. Сонда 6400 Т-ның квадраты 3600 Т-ның квадраты тең мына жерде 100-дің квадратына 10000 деп жазып қоямыз. 6400 қосылған 3600 бізде тағы да сол 10000 т квадрат болады. 10000 мен 10000 қысқарады да т-ның квадраты бізге 1-ге тең. Негізінде теңдеу шыққан кезде плюс минус 1 болады. Енді сағат деген нәрсені біз минус сағат деп айта алмаймыз, сондықтан жауабына 1 сағаттан соң деп жауап бересіздер. Мінекей балалар, бүгінгі ұзақ видеомыз аяғына жетті. Кім соңына дейін көріп отыр, міндетті түрде жазыңыздар. Мен ағай дәл қазір соңына дейін көріп отырмын деп менің көңіл күйім көтеріліп қалатын еді, өйткені өте көп энергиям және күшім кетті. Тамағым да уже видеоның соңына қарай ауырып қалды. Сонымен балалар, мына шарттарды орындаңыздар. Каналға жазылып, қоңырау шалына қосып, пікір қалдырып, достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Сонымен видео аяқталды. Соңына дейін көргендеріңе көп-көп рахмет. Келесі кездескенше.